Карантин талаптары қайта күшіне енген Шымкент қаласында коронавирус инфекциясын жұқтырғандар саны мыңға жуықтаған. Алматы қаласында 2882. Оңтүстік Астанада карантин шарттары бүгіннен бастап қатаңдатылды. Коронавирус 2020 кезет сайтындағы статистикалық мәліметтерге сүйенсек, ел бойынша індет алматылықтар арасында ең көп тарап отыр. Бүгін сондай-ақ Маңғыстау облысында карантин күшейтілді. Айналадағы жағдайды естіп біліп жатқан ақтөбеліктер арасында да қала қайтадан карантинге жабылады деген әңгіме тарады. Естідім, да. Жоқ, маған қажет жоқ ол. Жұмысыңызға қалай істейді? Жұмысыңыз тоқтап қалады, не істейді? Мен қалай дейін? Мен өзіме не аламын? Сенемін тек, болды. Қалада естіген жоқпын, Алматыда естідім. Енді бізде осылай болса, дайынсыз ба сіз? Дайынбыз ғой, үйрендік қой бәріне. Не хочу бірақ. Сіздің өзіңізге қалай әсер етеді оның жұмысыңыз? Конечно, әсер етеді, неге әсер етпесін? Жұмысымыз тоқтап қалады. Неге әсер етпесін? Сіз дайын емессіз. Неге дайын емеспін? Дайын болғым келмейді, не надо такого карантин не нужен. Жоқ, естіген жоқ. Дайынсыз ба жалпы олай болса? Біз бәріне дайынбыз уже. Облыстық тауарлармен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін қамтамасыз ету департаменті кеше таратқан мәліметке сай, облыста қауіпті індетті жұқтырғандар саны 401 адамға жетті. Бүгінге дейін 231 адам жазылып, ауруханадан шығарылған. Үй карантинінде 1495 адам отыр. Эпидемиологиялық жағдай қолайсыз елдерден және басқа өңірлерден келген 443 адам қоңырау шалу арқылы медициналық бақылауда. Азаматтарға бетперде киіп, жеке алдын алу және қауіпсіздік үшін антисептикалық құралдарды пайдалануға кеңес береміз. Төтенше жағдай режимі жойылған болса да, онда шектеу және санитарлық эпидемиологиялық шараларды сақтауға жет. Сондай ақ қала тұрғындарына адамдар көп жиналатын жерлерге баруды шектеуге ұсынамыз. Дүкендерге немесе банктарға барған кезде әлеуметтік қашықтықты сақтап, бетперде киюге кеңес береміз. Егер қалада карантин талаптары қайтадан күшейтілетін болса, ол жөнінде алдын ала хабарланады. Қандай шешім қабылданса да, ол біздің бүгінгі әрекетімізге тікелей байланысты. Айман Болатқызы, Жасұлан Жұбай, Тәулік.